Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Еркежан Қуатқызы. Қостанай облысындағы алапат өрттен жапа шеккендерге Шығыс өңірлік қолбасшылығы гуманитарлық көмек жинауда. Әскери қызметші Талғат Маратұлы отбасымен бірге бау-бақшасынан қазып алған көкөністерін сұрыптауда. Жанұя тілсіз жаудан зардап шеккендерге көмектесуді басты парызымыз деп санайды. Тілсіз жаудың кесірінен Қостанай өңірінде болған жағдай бәрімізге әйгілі. Мына Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметшілері осындай көмек ретінде үлестерін қосып отыр. Biz mine otbası men öz bağçamdan çıkan dakıldar men kömek retinde kartop, sarımsak osını şeşim aldık. Köp kötürgen jük jeñil degende özimiz ülestemizdi qosıp atırmız. Qostanay oblysyna kelgen tilsiz jauğa Şığıs önerlik qolbaşılığı jege quramı jäne olardın otbası müşeleri beyjay qaramadı. Danışman qazaq atamız aytqanday köp tükürse köl boladı degende bir ağızdan kömek qolun sozuğa jege quram öz niyetlerin bildirdi. Sonduqtan bugün gumanitarlık kömek jinau punktin askeri qalaşık janından aşıp otırmız. Гарнизондағы әскери бөлімдер шаһардағы Юныс ықшамауданына тоқтаған 2 жүк көлігі әкелген заттарын тиеуде. Әсіресе әскери қызметшілер ең қажетті азық-түлік өнімдерімен киім-кешекке баса мән берген. Еске салайық, бірер күн бұрын теріс кездегі алапат өртті ауыздықтау үшін Шығыс өңірлік қолбасшылығының арнайы инженерлік техникасы көмекке барған болатын. Еркен Азайтқожа, Сұңқар Толымхан, Абай өңірлік гарнизонының баспасөз қызметі қолдауымен ТВ6 телеарнасы. Бүгін Алихан Бөкейхан университетінің ғимаратында Абай облысының кәсіпкерлерін дамыту атты конференция өтті. Конференция жұмысына Абай облысының әкімдігі, Самұрық-Қазына қоры және Абай облысының өңірлік кәсіпкерлер палатасы қатысты. Конференция аясында Абай облысының әкімдігі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы және Самұрық-Қазына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арасында үш жақты келісім, сондай-ақ офтек келісім шарттар жасау рәсімі өтті. Осылайша тараптар ел ішіндегі құндылықты дамыту және импортты алмастыру саясатын іске асыру саласында ынтымақтасуға бағытталады. Сегодняшняя цель встречи это отырыстың мақсаты Самұрық-Қазына контракт қорының сатып алуларының жаңа тәртібін түсіндіру. Сонымен бірге енгізілген бағдарлама тапсырмалары аясында бекітілген барлық жаңалықтарға назар аудару. 1 қыркүйектегі президент жолдауында айтылғандай, кәсіпкерлерді қолдауға көп көңіл бөлінді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнес қауымдастығымен бірлесіп қордың жаңа тәртібін енгізу үшін қажетті ұсыныстарды дайындауға бағытталған. Бұл ретте аталмыш бағдарлама аясында офтек келісімшарт тиімді шарттармен қаржыландыруды тартудың басты құралы болып табылатынын айта кеткен жөн. Самұрық-Қазына қоры реттелетін сатып алуларды алғашқы болып мұндай келісімшарттарды енгізді. Тимур Жаркенов мәселелерді шешу жолдарына үлкен көңіл бөлінетінін атап өтті. Сегодня будет множество вопросов рассмотрено. Бүгін көптеген сұрақтар мен практикалық жағдайлар және де мәселелер қарастырылатын болады. Себебі алдағы уақытта бұл мәселелердің қайталанбауы үшін мүмкіндігінше тез ұсыныстарды әзірлеу қажет. Абай облысы Семей қаласы бойынша офтейк келісімшарттар, яғни жаңа өндіріс қашан дамуы және Самұрық-Қазына келісімшарт қоры ұзақ мерзімді келісімшарттар арқылы кәсіпкерлердің белгілі бір тауарлар мен қызметтерді сатып алуды қамтамасыз ете алу мәселелеріне ерекше назар аударылады. Долгосрочные закупки. Абай облысының кәсіпкерлерін дамыту конференциясы аумақтың шағын және орта кәсіпкерлері үшін басты оқиғалардың бірі. Конференция мақсаты Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы көрсететін қазақстандық өндірушілерді қолдау шаралары туралы кәсіпкерлік қоғамдастыққа түсінікті түрде жеткізу. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Абай облысында өрт сөндіруші қызметтік борышын орындау кезінде қаза тапты. Төтенше жағдайлар министрлігі Айдос Тоғызбаевтың туған туыстары мен жақындарына қайғыра көңіл айтады. Айдос Тоғызбаев қатты күйік алып жарақатынан ауруханада көз жұмды. Қызметтік борышын орындау кезінде көрсеткен батылдығы мен жанқиярлық ерлігі үшін азаматтық қорғау сержанты Айдос Ерланұлы Тоғызбаев қаза тапқаннан кейін 3-ші дәрежелі айбын мемлекеттік наградасына ұсынылды. 36 жастағы қызметкер азаматтық қорғау органдарында 2019 жылдан бастап қызмет еткен. Оның артында әйелі мен 5 баласы қалды. 7 сентября 2022 года
2022 жылдың 7 қыркүйегінде сағат 13:35 минутта 112 кезекші пультінде Абай облысы Жарма ауданының Божыра ауылдық округі 1-ші ауылдың учаскесінде құрғақ шөп жанып жатқаны туралы хабарлама келіп түсті. Шақыру орнына номер 22 өрт сөндіру бекетінің қызметкерлері жіберілді. Өрт аумағы 500 гектарды құрайды. Өрт 8 қыркүйекте сағат 5:40-та сөндірілді. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаменті мен жергілікті атқарушы органдардың жеке құрамынан 14 адам мен 5 бірлік техника жұмылдырылды. Табиғи өртті сөндіру кезінде өрт сөндіру автоцистернасы, Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорнының өрт сөндіруге су жеткізетін КАМАЗ 12 текше метр су алды. Осы кезде жел бағытының өзгеруі салдарынан өрт автоцистернаға қарай шарпыды. Техникаға арналған эвакуациялау жолдары барлық жағынан отқа оранып, биіктігі 2 метр қараған ағашы өртенген. Нәтижесінде өрт сөндіру бекетінің бөлімше командирі Амангелді Тұрлыбеков пен өрт сөндіру бекетінің жүргізуші қызметкері Айдос Тоғызбаев, өрт сөндіруші құтқарушы Нұрлан Салимжан түрлі дәрежедегі күйік алып, Жарма ауданы Шар қаласы ауруханасына жатқызылды. 2022 жылдың 8 қыркүйегінде сағат 08:45 минутта Жарма ауданы Шар қаласының ауруханасынан жүргізуші Тоғызбаев Айдос алған жарақаттарынан қайтыс болды. 22 бөлімшенің командирі Тұрлыбеков республикалық медициналық авиациямен Семей қаласының жедел жәрдем ауруханасына жеткізілді. Қазір ол жансақтау бөлімінде жатыр. 95% поверхности тела скончался. Сегізінші қыркүйектегі жағдай бойынша Абай облысында, Үржар, Абай, Жарма, Бесқарағай, Ақсуат аудандарында және Семей қаласында дала өрттері тіркелді. Дала өрті Үржар ауданында жалғасуда. Үржар ауданы бойынша 6 қыркүйекте таңғы 8-де Қарабұлақ ауылынан 18 километр Шағантоғай учаскесінде құрғақ шөп өртенді. Қатты жел мен қатты ыстықтың салдарынан өрт 5000 гектардан астам аумаққа жайылды. Елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Өртті сөндіруге 324 адам және 20 техникалық бірлік жұмылдырылған. Абай ауданы бойынша 6 қыркүйектегі дерек бойынша Абай ауданы Тоқтамыс ауылдық округі Таутаңбұлақ учаскесі 950 гектар алаңында дала өрті болды. Сөндіру кірме жолдардың болмауымен және күрделі таулы рельефпен сондай-ақ қатты жел салдарынан күрделенген. Елді мекендерге қауіп жоқ. Өртті сөндіруге 188 адам және 30 бірлік техника жұмылдырылды. Жарма ауданы бойынша 7 қыркүйекте Маршан учаскесі Қалбатау ауылынан 40 километр 50 гектар алаңда дала өрті болды. Өрт сөндіру ауа райының қолайсыздығымен қатты желмен күрделенген. Қатты түтіндеу нәтижесінде Омбы Қапшағай республикалық қозғалысының автомобиль жолында қоғамдық көлік жүк автокөлігі үшін қозғалысқа уақытша шектеу енгізілді. 7 қыркүйек 15:30-да автокөліктің барлық түрлері үшін қозғалыс ашылды. Өртті сөндіруге 111 адам 18 бірлік техника жұмылдырылған. Өрт сағат 21:48-де сөндірілді. Жарма ауданы Божығыр ауылдық округі бірлік ауыл учаскесінде 500 гектар алаңда дала өрті болды. Өртті сөндіруге 14 адам 6 бірлік техника қатысты. Дала өртін сөндіру кезінде 2 бірлік техника өртенді, 3 адам ауруханаға жеткізілді. Өрт сағат 05:40-та толық сөндірілді. Бесқарағай ауданы Бесқарағай ауылында 46 квартал 4,6 гектар алаңда орман өрті орын алды. 21 адам 8 бірлік техника жұмылдырылды. Семей қаласы Жиенәлі ауылдық округінде 244 гектар алаңда дала өрті орын алды. Оны жоюға 21 адам мен 7 бірлік техника жұмылдырылды. Ақсуат ауданы Кіндікті ауылдық округінде Көктұмар учаскесі 60 гектар алаңда дала өрті орын алды. Сондай-ақ Өтебай учаскесінде 320 орам шөп өртенді. Өртті сөндіруге 20 адам және 6 бірлік техника қатысты. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Соңғы екі тәулікте Аягөз ауданында өрт тіркелді. Оның екі өрт оқиғасы сөндірілді. Бүгінгі сағат 9:10-да Аягөз ауданында Баршатас аудандық округінде шөп жанып жатыр деген ақпарат келіп түсті. Өртті өшіруге атқарушы органдармен және біздің жеке құрам жұмылдырылды. Сондай-ақ бүгінгі сағат 9:40 мөлшерінде Абай ауданы Көкөбай ауылында жақта да шөп өртеніп жатыр деген ақпарат келіп түсті. Ол жаққа да қызметкерлеріміз өртті сөндіруге, қызыл жалынмен күресуге жергілікті ақпарат органдары және де полиция қызметкерлері көмектесіп жатыр. Өртті ауыздықтауға, өшіруге 9 техника, 46 адам жұмылдырылды. Бүгінгі жаңалықтар легі осымен тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.